Ассаламу алейкум. Так, это фон, ничего не понял, так, мажор, кат шумный экен. Так, ну вроде нормальный кадр сияқты. Ассаламу алейкум, меня зовут Куаныш Шонбай, кәсіпкермін. Алланың берген потенциалын қалай оңай ашуға болады деген сұрақты кәсіби түрде зерттеп жүрген адаммын. Бұл екінші шанс YouTube шоуы. Бұл шоуда алғашқы шығарымы болғандықтан ерекше қалай жасауға болады деп ойладым. Елдің көбісі Ресейден қашып жатса, біз керісінше Ресейге, Ресейдің астанасы Москваға келдік. Айтпақшы, мен танымайтын адамға өмірде сіз деп айтам. Бірақ бүгін екеуміздің арамыз жақын болу үшін, контент прям спокойно кіру үшін сен деп айтам. Айтпасы өмірде саған деген құрметім нереальный шексіз. Мына потолокты бұзу қиын. Өйткені ол темірден, цементтен, бетоннан, басқа да құрылыс материалдардан жасалған. Ал бірақ бизнестегі потолокты бұзуға болады. Өйткені ол тек қана біздің басымызда. Бизнесте кейде бір жағдай болады. Не істесең де, қандай попытка істесең де, офис ашсаң да, отдел продаж көтерсең де, басқа магазин ашсаң да, ол бизнес не өшпейді, не өспейді. Бұны біз қаржылық потолок деп айтамыз. Екінші шанс YouTube шоуы, бірінші шығарылым, тақырыбы қаржылық потолокты оңай өту. Бір қызықтар сен, қазір мынау шоудың қанша минут болатынын сен білесің. Ал бірақ мен қазір қызыл алаңда, Красная площадьта тұрып, түсіп тұрған кезде білмеймін қанша уақыт болатынын. Бірақ мен мына нәрсені точно білемін. Бұл шоуды не үшін соңына дейін көру керек. Біріншісі, біз финансовый потолок деген әңгімені былай теориядан айтамыз. Конкретно бүгін Айгерім ханым деген кәсіпкер бол, сол кәсіпкердің кейсін айтатын боламыз. Екіншісі, финансовый потолок, қаржылық потолоктың бастағы себебін анықтайтын боламыз. Яғни былай айтқанда, кейде бір бардак кішкене, сол бардактың себебін анықтаймыз. Үшіншісі, реальный финансовый потолокты жеңген адамның шынайы хикаясы. Менің өзімнің бір шәкіртім бар, сол шәкірді мен методикамды қолданып, финансовый потолокты бұзды. Кстати, ол адам, қателеспесем, 3 миллион теңге тауып жүрген еді, 45 күннен кейін 60 миллион теңге табады. 45 күн 60 миллион теңге табады. Онда бүгін сен де құдай қаласа осы видеоның соңына көретін болсаң, потолокты бұзудың схемасын полностью түсінесің. Ең қызығы, мынау Мәскеуде қызыл алаңда миллиондаған орыстардың арасынан қазақша сөйлеудің өзі бір ғанибет екен бар ғой. Прям кайф. Сонымен бұл YouTube шоудың аты не үшін екінші шанс? Мен қателеспесем, алғашқы рет 8-ші класта қойдым. Маған анам, Қуаныш, осы сен жай сөйлеші деп айтты да. Мен оға дейін өзім былай нормально сөйлейтін деп іштей сезінетін. Кейін қастастар күле бастады. Тіпті бір кісі, танымайтын кісі, мен қатты осы маған тигісі келген кезде, Қуаныш бұдыңдамай жай сөйлеші деп айтқанда, мәссаған енді бір. Енді 15-тегі 16-тағы балаға қатты еді ғой, сол кезде маған қатты дегенше. Уже елдің бәрі айта бастады, қасындағылар айта бастады, Қуаныш жай сөйле, жай сөйле деп. Бірақ ішімнен мен бір жай сөйлеп тұрған адам сияқты болып сезінемін де мен өзім. Баяғыда мен тақтаға шығып, қорықпай, беймарал, уайымдамай сөйлей беретін, бірақ уже елдің бәрі айта бастағаннан жайлап ішімде комплекс пайда болады да, уже сахнаға тұрмақ, тақтаға шығуға уже қатты бір желание болмайтын. Сонымен Таразда бір дефектолог деген маман бар екенін естідім, мен сонда сөз естідім, дефектолог деген. Сонда маманға барып, осы ішімдегі мәселемді айтып көрдім. Айтты да, Қуаныш, ондай үшін біз сақаулармен жұмыс істейміз, немесе біз кекештермен жұмыс істейміз деді. Бірақ тез сөйлеу деген мәселе үшін шешілмейді деді. Ё-моё деп сонымен көніп қалдым оған. 2015 жылы Алматы қаласына Руми ресторандарын ашуға келдім. Сол кезде әйтеуір Құдайдың жазуымен Серік Башақа ағамызбен танысып қалдым. Сосын бір дастархандас болдық, отырдық. Шығып біткеннен кейін мен шетке алып кетті де, Қуаныш, сен осы елдің алдында жүрсің ғой, енді саған мынау байқаймын тез сөйлейді екенсің, в общем мынау сен осы дикцияңмен бір дұрыстасайшы деген сияқты маған ақыл айтқан бір кезекті адам болды.
қайттан әтілем. Кезекті адам, оған иманын етак айтып жүрген. Жәрет-жәрет деп сон бұл темамен жылы жауап қоя салдым. Кейін уже тағы да бір мүмкіндікпен, қателеспесем бір 6 айдан кейін қойдым, басқа бір кісінің үйіне қонаққа барсам, сол жерде Серік аға отыр екен. Шай ішіп болғаннан кейін тағы да айтты, Қуаныш, өткендегі мен айтқан мәселе не болды депші. Сосын айттым, аға мен шыны керек бұл мәселе бойынша Таразда мамандарға барған, ол кісілер айтты, бұл мәселе жөнделмейді деп. Сосын ол Серік аға айтты, Қуаныш, қателесесің. Жүргенов атындағы академияда сахна тілі бойынша Дариға Тұранқұлова деген апаң бар. Сол апаңа бар, саған көмектеседі деді де, маған телефон нөмірін берді. Телефон нөмірін алып. Енді қалай ойлайсың, мен бардым ба, барған жоқпын ба? Әрине мен барған жоқпын. Жалқаулығымнан деп ойлап қалдым мүмкін. Ол олай емес. Себебі елдің бәрі маған күлетінін, мені сырттай кекететін, тез сөйлемді сынайтын нәрсеге шыны керек мен уже үйреніп қалған едім. Енді бір болды ғой. Тағдырым деп қабылдап қалғам да, мен ол даже ойлайтын, Алла тағала сынақты бәлкім осы жерде маған берген шығар деп ойланып, сынақ болды, мен осымен күресім керек, өмір бақи осымен бірге мен жүремін деп. Енді соны іштей көніп қойғаннан кейін бұл мәселеге сен уже оказывается не қылмайды екенсің да, қатты талпынбайды екенсің. Содан кейін мен Дала деген ресторан ашуға бел болдым, Дала деген ресторан жаңа концепт болды, там, етпен айналысатын, сол кезде жаңа менюларды жасап елдерге таныстырып жаттық. Соны кезекті рет мен сол Серік ағаны шақырдым. Серік аға келіп қонақ болып, мына біздің жаңа менюді көріп, өзіңіздің бағаңызды берсеңіз деп. Келді, қонағымыз болды, тамағын ішті, өз бағасын берді, өз ойымен бөлісті. Кейін маған сұрады: "Қуаныш, не қылдың, Дариға апайға бардың ба?" деп. Сосын аға дедім, барған жоқпын. Өйткені жаңа айттым да, бұл қажет өмір бақи мен солай болады деп. Серік аға шымен мені аяған жоқ. Өз тілі ашылау кісі ғой. Мені кәдімгідей шабыттандырып, қатты-қатты айтып жүрді кішкене. Сосын ішімнен айтатын, жарайды енді, көрейін, барсам барайын, бәлкі болады, бәлкі болмайды, болмаса ішімнен жоғалтпаймын деп. Сосын Дариға апайға жазылдым. Дариға апай да өзі мінезді кісі. Маған келе салып сынын айтып, алғаш сабағына, жаттығуына кірдім. Мен ойлағандай формат болған жоқ. Бір психологиялық бір нәрсе болмасам жоқ, келдік, жаттығу жасадық, дыхательный упражнениелер ішімнен ұрып атты, әйтеуір мені ішімнен де кәдімгідей бір не қылды да. Мен ойламаған бір подходтар жасады. Сабақтан шықтым ең бірінші рет. Сосын анама хабарластым. Сосын мамамен сөйлесіп жатқан кезде айттым: "Мама, не байқадыңыз?" деп. "Жоқ балам, мен ештеңе байқаған жоқпын" деді. "Байқамадыңыз ба, мен жай сөйлеп жатырмын" дедім да. "О, балам, құтты болсын, жақсы екен, қалай болды" деп айттым. Сосын осындай Дариға апайымызға сабағына бардым деп. Мен ішіне керек әлі де тез сөйлеймін. Жаңағы комментарийлар сол тез сөйлейтінінің кесірінен ғой болып жатқан. Бірақ кезінде мен қаласам да қаламасам да тез сөйлейтін едім. Кейде қаласам жай сөйлей алмайтын. Ал қазір Құдайға шүкір Дариға апайымыздың берген жаттығулар мен техникалармен қалаған кезде жай сөйлей аламын. Дариға апай, сізге осы жерден үлкен рахмет, алғысымды білдіремін. Сол кезде мен өзім өмір бақи тез сөйлеп, тез сөйлеуді тағдырым деп қабылдап қалған Қуанышқа Алла тағала бір құдды бір жай сөйлеуге екінші шанс бергендей болды да. Кейде біз қалаған нәрсемізді алатын кезде, бір болмай жатқан кезде беріліп қоямыз. Сонда Құдай тағала бізге әрдайым екінші шанс беретін ұмытып кетеміз да. Сонда маған жай сөйлеуге екінші шансты Алла тағала Серік Абашақ ағамыз арқылы берген болса, бәлкі де сен қалаған нәтижені алу үшін Құдай тағала мені жіберген шығар дегенмен де бір ой болды да. Бізге әрдайым біз қалаған нәтижені әлі алмасақ та алуға екінші шанс бар екенін мен сол кезде түсіндім. Осы шоу, осы YouTube шоу саған сол екінші шанс бар екенін еске салу үшін арналған, сенің пайдаң үшін арналмаған, сондықтан тіркеліп жазылып қой. Енді реальный адамның кейсімен біз бөлісеміз. Өткенде мен Алматы қаласында кәсіпкерлердің басын біріктіріп, арнайы бизнес разбор жасаған едім. Сол разборға Астана қаласынан арнайы ат терлетті демей қойын ұшақпен бірге Айгерім ханым келген екен. Негізі 20 миллион теңге потолок деген қызық естіледі, конечно. Алла бәрімізге сонда потолок жазсын. Бірақ кәсіпкерлерде болатын нәрсе сол. 20 миллион теңге бұл кісі потолокта тұрпаған. Айгерім ханым керемет кәсіпкер, 14 жыл тәжірибесі бар. Өзінің сөзіне сенетін болсақ, өзінің біліміне 10 миллион теңге салған 3 бизнесі бар. Бірінші бизнес визовый центр. Екінші бизнес
құрылыс саласы. Үшінші бизнесі жүрегіне жақын, жанына жылу беретін обучение, наставничество. Енді былайша айтқан кезде инфобизнес. Бір қызығы, Айгерім ханым Алматыдағы менің разборыма келместен бұрын ресейлік бір мектепте 9 миллион теңгеге бір курс алайын деп жатқан екен. Қазір ол кісінің сөзіне сенсек, бұл разбор 9 миллион теңгелік білімнен кем түспейді деп айтты. Енді өзінің сөзі. Так что, качественно болып тұр. Мен қазір Мәскеудемін, бірақ біз екеуміз Алматыға разборға барамыз. Қазір керемет разбор басталады. Айтпақшытай, разборды мен сенімен бірге көремін. Түсінбей жатқан нәрселер болатын болса, өзім бөлек комментарий жасап отыратын боламын. Так, Айгерім Бижігітова. Сіз Айгерім Бижігітова. Патолог. Саламатсыздар ма, есімім Айгерім. 36 жастамын, Астанадан болам. Астанадан келдіңіз ба? Я. Специально сіз үшін келдім Астанадан. Я. Кеттік. Өзімнің офлайн үш бизнесім бар. Супер. Я, қазіргі уақытта енді офлайннан онлайнға ауысатын ойым бар. Айгерім, аха, Айгерім, хорошо. Доход қанша? Точка. Қазіргі уақытта чистый өзімнің доходым 20 миллион. Окей, супер, 20 миллион. Аха. Мыналар қазір компенсация алып қалатын болдық. Нормально ғой, ә? Біз неғып отырмыз деген сияқты. Кеттік, аха, 20 миллион. Наверное, где-то уже шел болған шығар. Бұл потолокты никак не могу пробить. Вообще. Так, 20 миллион теңге потолокты пробивать ету деген тақырып, өте қызық тақырып екен. Біреудің потологы біреуге плинтус деген осы. Я думала, это конец, а постучали снизу деп. Да, да. Қараңыз, супер. Қандай бизнестер түрлері бар? Виза? Виза. Я ең үлкен ол визовый центр. Сосын строительство. Строительство. Ага. И? Ну, енді наставничество деп ойлап жүрмін, бірақ әлі так, зарабатываю совсем мало. Нет, ну давайте начнем. Наставничество. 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 Супер. Строительство. Строительство. Доход, распределение. Виза примерно 6 миллионов. Строительство, ну если чистыми алатын болсақ, примерно, наверное, 12, 10, сколько. 10-12, ага. Да. Ну и там где-то 3-4 миллиона. Где-то 3-4. Херня какая-то, а? Как живете? 3-4. Из-за 3-4 миллионов деньги. Как вы живете? Так, срок. Ага, и да? Причина, я хочу пробить этот потолок. А ну, сколько хотите заработать? В ближайший год каждый месяц хотя бы от наставничества, если брать чисто. Супер, от давайте возьмем одно, да, а то что-то. Давай, наставничество. Давайте вы наставничество. Да. Наставничество, давай. Реально сумма, Алекс, өткен айдан таптыңыз наставничество. Өткен айдан, өткен айдан 2,5 миллион. 2,5 миллион деген таптыңыз. Супер. Давай. Оның алдында мартта? Где-то миллион. Это миллион, кеттік. Ага. Февральда? Это был март, был месяц, первый месяц. Супер. Ага. Мынау? Екінші ай, иә? Қанша таққыңыз келеді сонда? 10. 10 миллион. Супер. Чек какой у вас? Чек небольшой. Это сколько? 200 тысяч. 200 тысяч. Супер. Ой, ой. Уже тут диагноз белгілі. В гадалки не ходи. Ага. Чему учите? По развитию бизнеса. По развитию бизнеса. Ну, что это значит по развитию бизнеса? Ну, разбираем бизнес. Ага, разбирайте бизнес, да. Потом. Тот же самый маркетинг. Ага. А как, что вы думаете, ваша сильная сторона в чем? Хайдай. Вот этого я не знаю. Нет, ну они же 200 тысяч тенге за что-то же платят. Ну да. Ага. Мы, в принципе, за 2 месяца в среднем выходим на хороший доход тем людям, которые приходят. Примерно ханчи тенге доход. Ну, последнее, если Алатын болсақ, это была девушка, у нее был магазин постельного белья. Мы вышли с онлайна на офлайн, открыли магазин. Онлайн на офлайн? Да, наоборот. Она продавала только на онлайне. А, вы наоборот пошли? Да, нет, или... не то чтобы наоборот. Нет, люди хотят же с офлайна на онлайн? Нет, она хотела открывать магазин. No. С онлайн, да, на офлайн, супер. Да. Ага. Но мы продолжаем также и онлайн работать, и офлайн магазин, ага, открыли. У нее средний доход в онлайне всегда был 1 миллион. Мы в прошлый месяц с ней заработали 2,5 миллиона чистыми доходами. Чистыми, супер. Да. И за это она заплатила вам? 200 тысяч. За 6 недель. А, сіз қай жақтықыз, Айгерім ханым? Астана. Астана, қай елсіз? Кирей. Бәсе, найман емессіз, ә? Күйеуім найман зада. Жоқ, күйеуіңіз, күйеуіңіз айтқан жоқ па? Что-то не кажется, что он аз сөйлеп отыр деп? Он вообще не знает, сколько я зарабатываю. Супер. А теперь узнает. Қараңыз, идея қандай? 200 мың теңге, супер. В целом, сіздікі енді қалай үлесті? Ключевой навык в чем вообще? Ну, включенный навык, я очень долго вообще обучалась этому.
Жоқ, мынау за счет чего растет? За счет чего она выросла 1 миллионом, 1,5 миллионом? За счет чего? За счет многих инструментов, которые вообще не использовала в бизнесе. Которые в целом за счет чего? Маркетинг, да? Да, супер, давай. Офер хороший. Да? Опыт есть в целом. 14 лет как-никак. Значит, кстати, 200 мың теңге қанша уақыт жұмыс істейсіздер? 6 недели. 6 недели. Прямо вот как это, поэтому. Да. По формату? Да. 6 недели. Значит, получается, за месяц примерно 200 мың теңге, да? 150 мың теңге. Нет, 6 апта, 6 бөліп тұрсақ, 1 айға? Бір адамнан. Бір адам 150 мың теңге айына келіп тұр. 200 мың общий, түсінді ғой, иә? 200 мың общий, 1 айға бөліп тұрсақ, 150 мың теңге. Супер. Но в группе я максимум беру 5 человек, одан больше почему-то аламаем. Аламайсыз. Супер, короче. Значит, бір группада, иә? Екі группа аласыз ба? 5-5-тен? Ну, если постараться, по идее, да. Но еще алгоритм. Напрягает, не напрягает? Напрягает. Ага, почему напрягает? Что напрягает? Я думаю, что не смогу столько помочь людям, сколько они хотят. Сізде 5 адам алалас. Я. Супер. Сіз біліп тұрсыз ғой, 200 мың 5 алсаңыз, миллион теңге табатыңыз, да? У вас цифры не клеится, білесіз ба? Ну, я же не кроме из этого делаю, я же еще делаю общие групповые разборы. Ну, супер, красавчик, ага. Ну, смотрите. Ну, групповые разборы – это только вот, которые длятся 5-6 часов. Угу. А, в среднем это вот тот же самый с компанией, которые меня приглашают. Супер, хорошо. Да. Давайте пока настанемся на лекш. Значит, сізде идея қандай? Идея мынау. Егер көп болса, сапа болмайды деген, нет? То есть сізде мынандай идея бар. Сан, сапа. Так, хорошо. Сан сапа. Виза, қанша уақыт істейсіз, визаңсыз? 14 жыл болды. 14 жыл болды. В среднем қанша штук істейсіз айына, күніне? Қалай? Қанша штук виза жасайсыздар? Қанша клиент бар? Күніне ма? Айына, разница жоқ. Қандай цифр? Білмеймін уже. Менікі барып, ақшаны санау ғой. Ну давай. Ақшаны санау. Цифр айтыңызшы маған, қанша клиент примерно келеді? Ну, айына. Ну, где-то, наверное, бір 50-ден асатын шығар. Сын цифраларыңыз келесі бұрын. Потому что у нас средний чек, он высокий. Қанша? Визах. Қанша? Самый низкий чек 150 мың теңге. Ну, 150 болатын болса қанша? 6 миллион теңге. Еще аренда жоқ, айлық жоқ. Не келесі? Аренда, потому что помещение свое. Өзіңіздікі, иә? Айлық? Айлық я плачу по KPI. KPI. Ну, супер, окей. Ну, ладно, 50-ге сен екел. 50. Супер. Ну, это средний. Да, 100 болсаш, у вас сіз қызметтің сапасы түсе ме, түспей ме? По идее, жоқ. Ана қайдан келдің, да? Білмеймін. Окей, супер. Кеттік, бұл біріншісі. Екіншісі, сұрақ. Мынау 100 мың теңге, 200 мың теңге. Мынау, мен вообще все-таки формат предлагаю былай сізге, менің ойымша. Иә. Если по кайфу болатын болса. Кстати, мына ақшаның кайфы жақсырақ болады, өйткені сен виза алған адамнан эмоциональный отдача жоқ, сен ақша аласың. Yeah. Болды да? Такое ощущение. Например, допустим, давай так, сізде екі вариант бар. Или 5 адам 2 миллионнан. Или 10 адам 1 миллионнан. Таңдаңыз, қайсысын аласыз? 5 адам 2 миллионнан. 5 адам 2 миллионнан. Супер, 5 адам 2 миллионнан. Бірақ бұл жерде бір минус бар. Ол негізі айына 1,4 миллион теңге. Значит, сізге жетпейді де ол. По-любому алу керек болады тағы да еще. То есть, біз выручки 10 миллион тапсаңыз болады. Бірақ доход оны шықпайды. То есть, например, сіз июньде 10 миллион табасыз, а по факту сіз 8 миллион жасайсыз да? 2 миллион теңге. Допустим, давай 2 миллион теңге. Хорошо. Қазір 10 есе көп баға көтеруге не кедергі? Мне кажется, как будто білімім жетпейтін сияқты. Аха, қанша уақыт болды бұл айналысып жүргеніңізге, үйреніп жүргеніңізге? Вообще, уже оқып, істеп, разбор, групповой разбор жасап жүргенімде, где-то 1,5 жыл. 1,5 жыл болды. Аха. Өзіңіздің біліміңізге қанша салдыңыз деп ойлайсыз, ойыңызша? Ну, ойыңызша. Примерно 10 миллионнан астам. 10 миллион алсаңыз салдыңыз. 10 миллион теңге. 10 миллион теңге салдыңыз, 1,5 жыл бойы осы майын алып жүрсіз. Сіздің ойыңызша сіз әлі дайын емессіз бе? Ну, менің ойымша как будто я. Аха. Аязға қанша төледіңіз сіз? Скорысына примерно, наверное, 2-3 миллион. И қазір наставничысына барайын деп тұрмын. 9 миллион. МСА-ға 9 миллион. 9 миллион теңге. Yeah. МСА-да қаншадан бар екен білесіз бе? Қалай? МСА-да қаншадан бар екен білесіз бе? Қазақстаннан ба? Примерно 56 адам. Қазақстаннан емес, вообще енді. А, вообще? 3600 адам. Есептейік. Сразу ескертейін, кастенің жының келетін, нервіңе тиетін бір моменттер болуы мүмкін. Ол қандай? Бұл разборда орыс тілі мен қазақ тілі шыныменде былай каша болып кетті. Оның себебі бар, өйткені Айгерім ханым өзі астаналық болғандықтан маған орыс тілді болып көрінді.
экөмиз арамызда контакт жақсырақ болу үшін және де разбордың мейлінше тиімді болу үшін мен де орыс тілінде өтіп тұрдым. Бұған енді қатты ренжімейтін шығарсың, түсінумен түсінікпен қарайсың деп ойлаймын. Мәселе енді тілде емес, оны жөндеу керек, тілді таза ұстау керек, мен келісемін, бірақ мәселе контентте. Сондықтан сразу ескертіп қояйын, иә. Аяз мен сіздің разыңыз түсіндіңіз бе екен? Иә. Аязға бәрібір 3600 адам 10 миллионнан төлей ма? Иә. Сізге почему-то 2 миллионнан 5 адам төлесе көп болып тұр. Мхм. Не үшін деп ойлайсыз? Разыңыз қайдан шықты бұл идея? Білмеймін мен вообще бұны. Сол үшін сізге келдік қой. Сол үшін нифига себе, біреуге 11 миллион теңге төлеуге дайынсыз да? Ана ауылдағын ауыз састы деген осы ғой, иә? Нифига себе. Ну мен кім білет, сізге может 20 миллион төлеп келетін шығар. Вот әңгіме айтса осындай, иә? Иә. Қазір бұл жерде негізі біз қатты үлкен проработка жоқ, бірақ бұл енді базовый ішіндегі баламен контакт деген жаттығу бар. Сол жаттығу, негізі бұл жаттығуды біздің ең қарапайым техника, иә, ойлап қалмаңыз. Бұдан басқа жоқ екенде. Бұдан басқа көп бар, бірақ Айгерім ханымға ең жеңілін бердім мен. Давай кеттік. Мысалы, жақсы нәрсе айттыңыз, мен әлі лайық емеспін деп, иә? Өте көп жақсы мамандардың ауруы осы, лайық емеспін деген. Кстати, ол осы сенімнің арқасында жақсы маман болған ғой, білесіз бе? Өйткені лайық емеспін деп ойлаған арқасында. Мен таныс психологым бар ғой? Мен таныс психологым плюс-минус сондай? Таныс психологым. Тура сондай, плюс-минус. Примерно анау кісі уже бір 5 жыл ма, 6 жыл ма күніге оқиды ғой. Мен таң қаламын анау ғандашы. Бұл соның арқасында жақсы маман, бірақ оқу тоқтатпайды да. Сіз последний раз, осы лайық емесін деп сезінген момент айтып бересіз бе? Қашан прям сезіндіңіз, что лайық емессіз? Мне кажется... Айгерім, вы сейчас не выглядите на 20 миллионов, білесіз бе? Да? Жоқ, это же выражается же не только в бизнесе. Көп ақша табатын адам әдемі болу керек деп мағына білдірмейді. Но бірақ 20 миллион табатын адамның бір какой-то бір белгілері болады. Ну, вижу у вас, Луи Том, вроде бы есть такой, ну, вот такой. Сумочка там положили туда. Ну, басқаша болады. Мен просто айтқым келетін нәрсе, мынау нәрсе өміріңіздің бәрі жеріне әсер етеді, түсіндіңіз ба? Иә. Ол как бы қандай машинамен жүресіз? Audi A6. Пожалуйста. Қай жылғы? 2019. Пожалуйста. Қашан последний раз сіз өзіңізді лайық емесін деп сезіндіңіз? Жостко. Причем. Может, 17 жасыңызда, может, алғаш жігіт қарамай қойды, может, тойға барған кезде, может, там, білмеймін, мектепте. Может быть, это что-то из детства? Ну, давай, кеттік. Я не знаю. Но мне приходит только одна мысль, то, что супер, из детства. Супер. Давай, кеттік. Событие? Давай, кеттік. Это мама вечно говорила. Адам был майсен. Адам был майсен? Красавчик. Давай, супер. Давай. Кстати, бұл классический мысал. Қараңыздар. Мынау лайық емеспін деген нәрсе сізде өміріңізде болуы мүмкін ең кайфовый нәрсе ғой, білесіз ба қазір? Потому что ол болмағанда мен сізге гарантия беремін, анау болмайтын еді. Бұл 100%-на. Сондықтан біз оған рахметпен, ризашылықпен қараймыз. Аллаға шүкір. Ну енді көрдік. Все, рахмет. Кеттік. Сол мамаңыз болса, разница жоқ. Соның бір усредненный ма, болмашы есіңізде қалып кеткен ба, болған оқыған уақытын айтыңызшы. Қаншадасыз? Ну, я думаю, скорее всего, это выпускной был. Кеттік, выпускной. Қаншадасыз? Выпускной. 17-де ма? 17-де. Ага. Қай жыл примерно? 2003. 2003, супер. 2003. Кеттік. Место, событие? Где это было? Перед школой, наверное, перед выпускным, да, это было. Ну, где вы стоите сейчас? Вот охрана вот, какая турс? Из этого, но дома. Дома стоите? Дома, да? Дома. Ага, дома. Кеттік. Ага. Детально не смогу сказать, но примерно. Понял. Не понял, да. Понял. Ага, дома. Вообще, кім мықты главный герой? Кейіпкер кім? Кто там вообще? Мама. Кто участвует? Мама. Супер. Мама. Ну, кеттік. Что она сказала? Или что сделала? Ну, она не смогла купить мне платье на выпускной. Ой, супер. Ну, здесь, не здесь же проблема. Так, көйлек ала алмады. Вы здесь себя же пока нормально чувствуете или неплохо чувствуете? Нормально. Ага, здесь. Ноги только дрожат. Посмотрите, вот это факт, сізді қинады ма, или вы дальше пошли куда-то еще? Не на той, на том платье. Я пошла не в том платье. Не в том платье, супер. И что, куда заходите, где вы сейчас? В зал заходите или в банкетный зал? В школу. В школу? Обратно, банкет, ну, в этот спортзал. Не, ну, первый раз заходите, да? Вот, посмотрите. Айгерім, он же те. Молодая. Отличница, да? Отличница. Отличница. Алтын белгі қалай келе?
Почти. Почти алтын белгі. Кстати, почему почти алтын белгі? Потому что в 11 классе учитель почему-то место казах адебиетнен. Я всегда занимала места, и он мне зачем-то поставил 4. Поэтому вы не любите казахский язык, да? Супер. Поэтому не разговаривайте на казахском языке. Нет, казахша сөйлей. Ну, супер. Ну, просто значит, я его не люблю. Заходите в этот зал. Угу. И что чувствуете? Закройте глаза. Давайте. Заходите. Обморок не падаем. Хорошо. Ага, заходите. Кого увидите первым? Одноклассников. Кого именно? Наверное, подругу свою. Подругу. Как ее зовут? Гульмира. Гульмира. Ага. И что, в платье как себя чувствуете? Нормально. Нормально чувствуете. Она что говорит? Почему ты не тот платье взяла? Ну, супер. И что, как от 1 до 10? Насколько вам плохо стало? 1 ужасно, 10... А, 1 нормально, 10 ужасно. А, ну, где-то, наверное, 1. 1. Не так плохо, да? Нет, 1 это вообще не трогает, 10 это прям штырить. А, ну, тогда где-то 8. 8, супер. Ага. Так, потом куда заходите? Дальше. Дальше в зал заходим. Угу. Кого встречаете? Или это главный персонаж? Ну, который... это, наверное, скорее всего, да, единственное было, что которое меня что-то такое задевало. Ага, закройте глаза. Прям почувствуйте в теле, где ты находишься сейчас. У меня горло пересыхает. Горло пересыхает. Нет, не горло, так не должно быть. Еще почувствуйте. Ну, расслабьтесь, забудьте. Вот посидите, вот он. Ага. Где сейчас в теле? Где-то в области груди. В области груди, супер. Какие мысли сейчас приходят вам? Вот спросите сейчас Айгерим, который mm-hmm. сейчас уже зарабатывает 20 миллионов, ездит на крутой машине. И вот спросите у нее, что она сейчас думает насчет себя? По идее, это не страшно. По идее, нет. Вы сейчас умом. Сейчас спросите у нее. Вы сейчас отвечаете за нее. А-а-а. Вот что она сейчас что чувствует насчет платья или насчет себя? Какие мысли у нее? Честно? Конечно, честно. А что? Ну, по идее, мне кажется, если бы я на маму надавила бы, угу. можно было бы на маму надавить и взять это платье, которое хочешь. Нет, ну сейчас не смотрите. Мама, окей. Угу. Вот она сейчас чувствует, смотрите, вот есть подружка. Как ее зовут, подружку? Гульмира. Гульмира. Гульмира сказала, вот прям, вот смотри, вот как в фильмах сейчас, представь. Ага. Вы сейчас стоите вот рядом, вот видите Гульмира. Гульмира где стоит сейчас? Справа, спереди или где? Справа. Поцеловались или как там? Справа. Справа, вот стоите. Вот она говорит, так сойдет, вот. Что момент, что она думает сейчас? Что сейчас, которое я сейчас, что думаю? Сейчас, да. Которое сейчас, сходите туда, Айгерим, mm-hmm. которой 17 лет, спросите, что она думает насчет себя. Тем более она еще не получила алтын белгі. Mm-hmm. Ну, мне правда на тот момент было почему-то очень тяжело. Это очевидно тяжело. А скажите, нет, сейчас я вспоминаю, потому что я об этом ни разу не думала. Идея гандай. Вот тот момент, опять же, я без оценки, без ничего. Mm-hmm. Есть догадки, что в тот момент... Смотрите, вы что, не хотите iPhone 13, что ли? Честно? Сейчас нет. Нет, честно. Ну, смотрите, видите телефон, все ходят, а покупают. Ну, когда 13-й вышел, я ее хотела. Вот, хотела супер. Pro Max. Супер. А угу. почему не купили? Не знаю. Потому что ей-то сойдет? Наверное. Нет, а когда вам хотели купить машину, вы что, Audi A6 19-го года хотели? Нет. Реально, вот давайте процесс, опишите процесс покупки этой машины. А супруг сказал, что давай возьмем пока эту машину. А хотели вы что? Я хотела Range Rover. Range Rover, ага. Хотели другое платье, вам одели, купили другое платье, которое вы не хотели. Хотели новый iPhone, пока вы с айфоном, который вы не хотели. Хотели Range Rover, купили себе Audi. Audi, да. При этом у вас же деньги же были? Да. Были. Во всех случаях, кроме платья. Да. А вы не понимаете, да, что у вас в тот момент мама не из-за того, что она не хотела вас обидеть? Ну, видимо, ну, просто, не да, не было. А у вас же уже деньги есть. А почему вы до сих пор ведете себя так, как будто Айгерим 17 лет? Ну, то есть, харанс, идея гандай. Вот этот момент именно, когда вы приняли решение, что вы недостойны, оттуда, скорее всего, и вам надо теперь сходить туда, поработать. Рекомендация гандай. В первую очередь надо расслабиться. Смотрите, Айгерим. Но когда я про эту ситуацию думаю, я почему-то не могу расслабиться. Ну, конечно. Прикинь, вы же всю жизнь с этим грузом жили. Что ты думаете, легко, что ли? Смотрите, если бы это выражалось только в деньгах, окей, мы бы сказали, ну, это деньги, окей. Но это же выражается даже в айфоне. Ну, она выражается во всем. Во всем. И просто я не хочу сейчас лезть в ваши отношения с подругами, с друзьями, да? Ну, наверняка уже вы общаетесь с теми людьми, которые вы не хотели бы общаться, в которых, ну, наверное, уже, ну, ладно, что теперь? То есть вот эта второсортность, он выражается везде, в смысле? Угу. Второсортность. Второсортный результат,
второсортное тело, и не про вас, я про себя. Меня слово богом, меня битный бизнес. Кстати, почему я очень быстро нашел, потому что я такой же у меня был результат. Меня умер махи битный бизнес доволит. Меня брал, бил вот 66 казанчика, вот салта, вот салта толом. Меня сон бизнесмен, бизнесист до более меня трум, сон пришел до богончар. Сонг может шел, да, что мы узим, я начал бастан где. Я бухадим брал, меня умер махи бизнесмен жертв. Еще бизнес период торбот, брак шат. Имя улим, ну там гормон, логическое объяснение брал, гормон, там тамак приносит, ну блин, почему ты имя тамак, шудем мне, шким, а узма так курит мне саранчак быть, а узма я. Имя, буна кайдан алдым, мен алдында осындай разборга барын, кисмен. И кстати, да, ман, хуанш, кай уақыттан бастап ты почувствовал, что не что ты некрасивый, потому что мен шими бару адеми өзіне бөлейтін бару, мен өмір бақи. Түгізде айтында сұратты бана кісі, когда ты принял решение, что ты некрасивый. Я угрегаю тогда, когда ты принял решение, что с угрями жить удобно. Слушай, я всю жизнь говорю, так не бывает, младенцы не бывает угреть. И вот с картинкой, если мы отсюда, прямо в тот момент, вот он, и мне такие идеи, блин, что меня надеем вместе. Блин, там разбираться это, прям покопаться это, там. И вот понимаю, что там я принял решение, что я некрасивый. И там пошел, сходил, нихера. Там есть техники, кстати, там, можете, кстати, сейчас можно сделать, попробовать сделать. Закройте глаза. Может, так получится. Может, я избавлю вас без 11 миллионов, да? Сейчас сходите, подышите. Вот так. Подышите, подышите. Сейчас сходите в ту вечеринку сейчас. Уже вот с деньгами, с доходами, с результатом, с уважением. Почувствовали, да, вот эту силу? Сходите к Айерим, она сейчас стоит, дрожит. Вот эта подружка не так выразилась, и она прям почувствовала себя второсортной. Сходите сейчас, вот упражнение, классное упражнение. И давайте, видите ее сейчас? А? Видите ее? Вот, давайте, обнимите ее. Обнимите. Скажите. Айгерим. Скажите. Айгерим. Извини, что я тебя оставила в тот момент. Я теперь рядом с тобой. Я тебе помогу. Да. Мама не виновата, что у нее денег не хватило. Она хотела, но не получилось у нее. У нас все получится. Верь в себе. Ты не второсортная. Ты классная. Я это доказала. Все, обними ее. Поцелуй. Все, забери с собой. Все, вернулись? Ну что, как? Легче стало? Ну, классно. Вот выражаться-то сложно. Выражаться во всем. В творчестве, в бизнесе. Скажите, вы человек, который достаточно зарабатывает. И здесь, и здесь. Скажите, нахера вам это нужно было? Теперь вот подумай, нахера вам нужно было? Когда пришла идея, что вам нужно вот наставничество? Во время карантина визовый центр. Айгерим, да? Вы в прошлый раз, только в марте сделали первые продажи. Да. А что, карантин был 2 года назад. Когда вы приняли решение начать? Ну вот... 2-3 месяца назад, даже, наверное, карантин больше. Не было же, карантин в прошлом году было. Екі жыл бұрын болды. Білмеймін енді, солай ойыма келді. Айгерім, давай это ойланайық. Вот не үшін керек сізге бұл бизнес? Қара, очевидно керек. Ага. Теперь недооцениваем. Смотрите, любя. Не үшін керек сізге ол бизнес? Мне очень нравится помогать. Нравится. Людям. Нет, да. Давайте так. Нравится? Нравится. Давай, давай свои чувства тебе не будем обесценивать. Ага. Вам нравится? Мне нравится. Что вам нравится? Мне нравится выражаться, мне нравится помогать. Не помогать, да ладно, это такое. Ну, это мы для для журналистов оставим, да? А-а-а. Что вам нравится? Когда меня признают. Признают, супер. Там вас больше уважают? Конечно. Больше уважают. Уважение-то вам нужно. Уважение потом. Есть. Любят вас там? Подарки дарят? Любят, подарки дарят. Там больше дарят, чем в реальной жизни? Да. Реально. То есть получается, наставничество для вас это что? Самовыражение. Да, признание, самовыражение. Ничего плохого в этом нет. Ну, перестаньте обесценивать себя, вы классная. То есть харангаздар. Мен ренжо, не алдым го, кызыл джип врангельде алдым го. Менде екі параметр болатын. Біріншісі ол видеоға дем түсіп екіншісі білдім де мен таза осы неге үшін маған контент үшін керек екенші. Қарлай тағанда мен білгем, конкретно маған бір алайын алдына келген, дырылдатып пантымен келген деген де мен. Қара, жаман нәрсе жоқ құдады сонсы ба? Бірақ сен естественно, сен оны ақылмен түсінбе де. Қараңыз, біз өмірде как мы привыкли жить? Мы привыкли жить так. Надо – делаем. А научиться – хочу – делаю, хочу – получаю. Ол хочу – получаю деген мал болып кетті мағына білдірмейді ғой, это так. Сен харли алуға, да? Харли алуға саған ешқандай кінә қойды оқан жоқ қой, зекетін төледің. Садақанды бердің, шо, несі сенде саған халал, проблема жоқ. Проблема жоқ. Прям алдым, кайфанул, продал.
Теперь я взял вообще толщик пайтен, анда, индуизм кайфом, бэймом дал, да? Вот это называется конкурентность. Конкурентность, когда ты вот ценишь желание, вот сыртка арекетин сен шатаспайды, да? А у нас проблема кайдан пайда болады, проблема шим менім сайрат тілім байлет болып тұрады, да? Здесь же вам нужно что? Выражаться. Вы же любите это дело? Конечно. Любите. Кайфуете от этого дела? Еще как. Кайфуете. А почему теперь вы за это не взять еще 2 миллиона тенге или 2 миллиона тенге? Миллион тенге. Смотрите, если кайфуете, вам кайф дает кто? От того, что признает. Ага, признает. Ага. А кто признает? Люди. Люди. Значит, люди вам приносят радость, да? Конечно. А почему вы не хотите, чтобы радости было много? Почему вы хотите, чтобы радости было мало? Теперь только 5 штук. Теперь хочу. Теперь можете взять 10 человек? Кто хочет записаться? Шахбахты. Все, кайфуйте. И, кстати, ценник поднимите за 1 миллион тенге хотя бы. Там по-другому любят. Я по опыту скажу. Хорошо. Все. Что, довольны? Да. Рахмет. Такой, да, рахмет. Спасибо. Так, адеме, да? А мы не знаем, что это разбор, да? Енді сұрақ. Разбор жасауын жасадық. И дальше не? Деген сұрақ болуы мүмкін. Айгерім ханым осы разбордан кейін үш түрлі стратегияны қолдана алады. Бірінші стратегиясы ол бүгінгі разборды жылы жауап қоя салу. Яғни баяғы методикаларды қолдану. Ол не? Баяғы инструменттерді қолдану, баяғы әрекеттерін қайталау. В общем, мынау ішкі состояние маған особо қатысы жоқ. Окей, қызық екен, көңіл көтеруге, такой бір әдемі бір опыт екен деп қабылдап, в общем, бұл теманы как будто жоқ сияқты қабылдау. Бұл бірінші стратегия. Айгерім ханымның қолдануы мүмкін екінші стратегия. Ол қандай? Ол мына тема қызық екен. Окей, ішкі потенциалымды қолданғым келеді. Бұны мен бірақ өзім үйреніп аламын деген стратегия. Сол қандай? Кітап оқиды, YouTube-та видеоларға қарайды, достарын сұрайды. В общем, идея мынау. Тісім ауырып тұр, давай мен тісімнің ауру себебін өзім біліп алайын, және де тісімнің ауруын өзім емдейін деген сияқты ғой примерно. Вот бұл Айгерім ханымның қолдануы мүмкін екінші стратегиясы. Бірақ ол методика жұмыс істемейді деген мағынаны білдірмейді, жұмыс істейді, тек ұзақ уақыт алуы мүмкін. Бірақ Айгерім ханымның қолдануы мүмкін үшінші стратегия, қателеспесем Айгерім ханым осы үшінші стратегияны қолданды, ол қандай? Ол жылдамырақ нәтижеге жету дайын технологияларын қолдануы мүмкін. Бұл керемет стратегия. Ол қандай? Ол бір курс болуы мүмкін, болмаса бір маман болуы мүмкін, коучқа баруы мүмкін, болмаса психологқа баруы мүмкін. Болмаса ол кісі менің рекорд деген 4 күндік интенсивіме қатысуы мүмкін. Өйткені ол интенсивті біз не істейміз? Ол интенсивті біз ішіміздегі потенциалды ашу үшін, ішіміздегі кедергілерді тану, олармен жұмыс жасауды үйрену және де оларды жөнді жолдарын үйренеміз. Айгерім ханым ақылды кісі болғандықтан үшінші стратегияны қолданды. Бірақ өде бергенде Айгерім ханымға берілген разборды сен қалай ала аласың? Сенде чота қуаныш супер, екінші шанс деген передача әдемі екен, бірақ не слишком ли много рекламы деген сияқты идея келген бір сезіп тұрмын. Иә, жарнама болып көрінуі мүмкін, бірақ бұны мен не үшін айтып жатырмын? Менде тура осы патолог мәселесімен өзімнің өмірінде күрескен бір кейс бар. Өмірден алынған реальный кейс. Менің құлам мектеп берген деген жақсы шәкіртім бар. Бауырым, інім. Құлан менің негізі алғашқы коучингтегі клиенттерінің бірі. Қателеспесем 2019 жылы ол коучингті бастадық. Ол кездегі негізі шар бизнесмен айналысатын. Ішкі запрос мұнда болды. Қуаныш мырза, мен патологта тұрып қалдым дейді. Соңғы 3 жылда бармаған курсы жоқ, CRM, трафик, оптимизация, там отдел продаж құрса да, Қуаныш мырза дейді, мен 3 миллион теңгеден аса алмай қойдым дейді. Окей, қандай варианттары бар деп сұрасам, Қуаныш мырза, мен шын керек шаршадым бұл бизнестен, мен басқа салаға өтсем ба дейді. Айтам, Құлан, сен оған тәжірибең бар, бұл тәжірибеден сен жоққа шығаруға болмайды, давай біз ойланып көрейік деп. Сонда біз екі керемет стратегия таңдадық. Ол стратегияның біреуі қандай болды? Ол қазіргі жүріп тұрған шар бизнесін бір бөлігін сатады, ол партнері операционкамен айналысады. Получается, Құлан сонда операционкадан қатты қиналмайды. Екінші стратегия ол осы шар бизнесі болмаса да дайын бизнес іздеп жүрген адамдарға бір реттік бір енді мастермайнд, коуч, наставничество сияқты бір форматпен
такой обучение сатат. Екі жол бар. Сонымен құламен келістік, форматын жасадық, офферлер дайындадық, сайт жасалды. Тіпті біз керемет гарантия бердік. Айтықта бір жылын ішінде салған ақшасын ақталмаса, ақшасын қайтарып береміз. Ақталмаған ұсынмасын. Офер супер. Стори салдым, бұнда керемет ұсынысқа заявка көп түсті. Бірақ бір күні қарасам, құлан андайда сатуға жоқ, қашып жүр. Не үшін сатпай жатсын десем, әлі дайын емес, скриптін дайын емес, адамдар жинаватым деген сан алуан қисынға қонатын, такой нормальный, логичный бір атмосфера айтып жатыр. Ал мен білем, оның ішінде стоп бар екен. Әйгерім ханымға жасаған сияқты мен де разбор жасадым. Оказывается, ол құлан бұл бизнесті сатып алған адамдардың жүргізе алмай қалса, оған нереальный хейт кетеді деп ойлаған екен. То есть уайымы сол. Еще ойлағанда кәдімгідей уайымдап тұрды. Ана қорқып жүрген кезде тура осындай логичный әңгімелер айтқан едім де, мен договор жасайық, договорды оның бәрі бекітейік деп. Бірақ енді қорқып тұрған адамға қос көрінеді ғой. Бұндай документ там, білмеймін, лайстик деген бір әңгіме вообще өтпей қойған. Неге өйткені оның ішінде қорқыныш болған еді. Алайда ойдағы кедергіні азайтқаннан кейін, ол қорқыныштар жоқ болғаннан кейін, жаңағыдай 20% деген әңгіме нереально өтті да. Сонымен менің арнайы ойдағы кедергілерді азайту деген жаттығу бар. Сол жаттығуды прям на месте жасадық. Сол ойдағы кедергіні азайту жаттығуынан кейін, Құлан Мырзаның ішіндегі қорқыныштардың бәрі сейілді. Ешқандай магия емес, нейрофизиологиялық жаттығу. Және де мына нәрсеге келістік. Құлан, допустим, 20% адам бұл бизнесті алып кете алмайды. Демек, ақшаларын қайтып сұрайды. Нормальный қисынға қонатын нормальный сан. Сөйтіпті 20% ақшаны, сатылған сумманың 20% ақшаны біз резервке қойып қоямыз. Егер де возврат болдымызда, сол ақшадан қайтарып береміз деп келістік. Құлан келісті, супер-супер кетті. Саған өтірік, маған үшін Құлан сол күні продажаға бастап кетті. То есть уже басталып, заявка бар ғой так. 45 күнде 60 миллион теңге сауда жасады ғой. Ойлаңыз, 3 миллион теңге мен 3 жыл бойы 3 миллион теңгені асамай жүрген адам 45 күнде 60 миллион теңге. X 20. Ең қызығы, возврат 20% болған жоқ, бар болғаны 9% болды. Сонда Құлан түсінді, қорқыныштар өмірде жоқ, бар қорқыныштар баста. Бұл инструмент жұмыс істемейді деген мағынаны білдірмейді. Инструменттер жұмыс істейді. Тек дұрыс инструмент іште стоптардан болған саботаж болатын болса, өкінішке орай адам оны қолданбайды. Сондықтан өмірде, бизнесте сен қалаған нәтижеге Құлан Мырза сияқты на расслабоне кайфпен жетуге болады. Осыған орай мен және менің командам саған арнап арнайы диагностика дайындап қойды. Ол диагностика менің разборышы методикам бойынша құралған. Бар болғаны 30 минуттың ішінде сен қалаған нәтижеге қалай ішкі стоптарды жеңу арқылы жетуге болады. Бұл сен міндетті түрде бір психическая ауру деген мағына білдірмейді. Бұл шынымен де сенің ішіндегі потенциалыңды ашуға арналған керемет жарты сағаттық диагностика. Бұл диагностика нәтижесінде сен қолында кәдімгідей план действиемен шығасың. Нені қалай істеу керек деген. Ол үшін бар болғаны төмендегі анкетаны толтырып, заявка қалдырасың. Заявка қалдырғаннан кейін менің менеджерлерім саған хабарласып, керек уақытты белгілейді. Не болса да сен қазір екі кнопкамен біреуін басасың. Видео біткеннен кейін төбедегі X-ті басып видеоны өшіресің, немесе қазір анкетаны басып нәтижеңді өсіресің. Таңдау сенде. Біз қалған Украина қонақ үйінен шықтық, чек-аут жасадық. Сен үшін арнайы түсірілген екінші шанстың Мәскеудегі түсірілімі осымен тамам. Бәрі сен үшін. Сапал үшін. Все, рахмет, осымен тамам. Каналға жазылып, тіркеліп қой, Құдай қаласа келесі түсірілімдерде бірге боламыз деп ойлаймын. Кстати, комментарий керек бар, өйткені көріш, қалай обратный связь, қалай өтті. Все, біз елге қайттық. Келесі түсірілімді кездескенше, кеттік. Пойызбен әлде самолетпен.